Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен әдеттегідей Балжун. Достар, бүгін бізде қызықты видео. Ал сіздер құр отырмай лайктарыңызды басып, комменттарыңызды жазып отырыңыздар. Ал мен өзімнің қызықты видеома кеттім. Ал достар, біздің каткамыз басталды. Бүгін видеоның тақырыбынан біліп отқандай, бүгін алдағы пландар видеосы болады. Достар, мен бір апта YouTube'тан кетіп қалдым. Короче, оған сабақ болды, короче. Сондай жағдайлар болып қалды. Және де тағы да басқа себептер болды. Ал біз видеоны шығаруды бастаймыз. Енді аптасына видео 2-3 рет шығып тұрады деген сіздерге уәде беремін. Шығып тұруына уже. Бұнылар қап не істемек түсіндіріп тастайық уже. Короче, бітті аналар уже. Ё-моё, мыналар бізге келе жатыр уже. Короче, кетші. Мә, достар, короче, біз ұтылдық. Ал әңгімемізді келесі каткада жалғастырамыз. Ал достар, біздің екінші каткамыз басталды. Бұл руш, короче, сондай режим. Ал біз бірінші планымыз, менің ең басты планым. Мен, короче, ПК алғым келеді. Короче, ПК ақша жинаймын или көреміз әлі. Көреміз. Екінші планым 1000 подписчикке жету, короче, мен ең бас екінші планым. Міне жасылдар уже минусовать етіп тастайық оларды. Не кровать сынды оларды уже. Құлап қалдым. Короче, ал үшінші планымыз, мен сарылар келе жатыр, минус сары, минус сары, минус сары, минус сары. Ой, да құлап тастады, короче, бізді. Біздің балдар минусовать етіп тастайды деп ойлаймын. А, хорош. Мына сындырып тастайық. Ну, ладно, қазір сындырып тастаймын өзім. Короче, үшінші планым, мен өзімнің кланымды дамытқым келеді. Короче, мен өзім клан аштым. Каз Тигрс деген, соны дамытқым келеді өзім. Короче, Каз Wolf, One Wolf сияқты бұрынғы кландар сияқты. Оған Құдай қаласа жетеміз деген ойдамын енді. Солар сияқты болармыз деген ойдамын. Короче, минусовать уже. Минусовать етіп тастадық мыналарды енді. Сарылар мен көктер ғана қалды бізде. Короче, артта шығып отқан шымдарға маң бермеңіздер. О, короче, от көктер сындырып тастапты сарылар. Кеттік онда сарыларға. Үстіне қарамаппын, бля. Макша деймін, біреу сындырып құлап тастады мені. Короче, минусовать уже. Короче, біз не паутинамен уже солай істеп тастадық. Былай алып алайық та. Мыналар үстінен келді ме уже? Базарын мінеп. Мен мынаумен дұрыс ойнамаймын. Короче, ұтылдық біз. Ал үшінші каткамызға кеттік. Короче, достар, біздің үшінші каткамыз басталды. Қатарынан ұтылып жатыр каткаларда. Короче, мен төртінші планым. Короче, төртінші план деген білмеймін, мұндай көп пландар жоқ менде. Бірақ мен Ал төртінші планым: мен қазақ ютубын дамытқым келеді, қазақ МКПсін. Анау кошер екен ғой, кетті онда. Сосын айтты, короче, достар, ауырып жатырмын. Ауырсам да, сіздерге видео түсіріп жатырмын. Бізде читак бар екен, сыр жоқ. Негізі читпен ойнау дұрыс емес, дұрыс іс емес. Читпен ойнау дұрыс іс емес. Мыналар уже читпен ұтып жатыр. Мынау жасыл. Негізі читпен ойнау, достар, сіздер читпен ойнамаңыздар, читпен ойнаған дұрыс емес. Міне, қазір сарылардікін сындырып тастайды. Анау читак қой жүрген. Сосын, короче, қазақ МКПсінде әлі ешкім 100 000 подписчикке жетпеді. Мен, короче, ешкім жетпеді. Сол мен 100 000 или басқа подписчикке жеткім келеді. Ал сіздердің арқаларыңызда, короче, Алла бұйырса, жетерміз деген ойдамын ондай санға да. Короче, достар, сосын біз, короче, сосын неғып көбісі ондай көп подписчикке жетпейді десеңіздер, короче, қазақ МКПсі не, короче, актив аз. Қазақ МКПсінде кейде көтеріледі, кейде түседі. Короче, сондай ғой, бір қалыпта тұрмайды. Ол бір қалыпта тұру қиын, сол үшін қиын не істеу. Короче, сосын, достар, сіздер мынау, короче, Дерфонның арыстандар деген несіне кіргілеріңіз келсе, маған жазыңыздар. Короче, мен ВК описанияда болады, соған жазыңыздар, мен сіздерді кіргіземін. Короче, көтер. Мына жақтан былай кетіп қосылайық. Ал менде ондай көп план жоқ, осы пландар ғана тек. Не, өте аз пландар, бірақ болады нормально. Өте ап аз план. Короче, олар қаяқта енді? Ана жақта жүр екен. Мен былай бара салайын. Өте ап аз пландар. Ал, дос, уже біз ұттық ау. Болды, изи, хотя бы бір катка ұттық. Ал, достар, сіздермен болған мен, Белзун. Ал давайте, сау болыңыздар.